Бүгін мемлекет басшысының бастамасы бойынша ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының онлайн форматты сессиясы өтеді. Отырыста Қасым Жомарт Тоқаев әріптестеріне Қазақстандағы ахуалды баяндайды. Бұл туралы Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Сессияның өтетіні туралы біздің арнамызға берген сұхбатында президенттің баспасөз хатшысы мәлімдеген болатын. Берік Уәлидің айтуынша, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының миссиясы еліміздегі стратегиялық маңызды нысандарды күзету.